Қостанай облысында ақбөкендердің саны көбейіп келеді. 2015 жылы қынадай қырылу оқиғасынан кейін бетпақдалалық популяциясындағы киіктер басы 40 мыңнан аспаған. Енді бұл көрсеткіш 3 есе артып 111 мыңға жеткен. Жылдық өсім 50%-тік деңгейде қалып отыр. Дегенмен мамандар дала еркелерінің ұлғаюының басты себебін оларды атуға тыйым салынумен түсіндіреді. Ақбөкендерді аулауға 2023 жылға дейін жаң жүзінде шектеу қойылғанын айта кету керек. Патрульдер саны жылдан жылға артып келеді. Прокуратура және табиғатты қорғау полициясымен бірлескен рейдтік шаралар ұйымдастырамыз. Охотзоопром мамандары қатарынан оңтүстік өңірлерде әрдайым екі топ кезекшілік жасайды.